Қайырлы күн, балалар! Математикадан 140-ші сабақ, қағаз ақша туралы сабағымызды бастаймыз. Бүгінгі сабақта сендер 1000 теңгелік, 2000 теңгелік, 5000 теңгелік ақшаларды ажыратуды және түрліше төлем жасауды үйренесіңдер. Балалар, суреттегі ақшаларға назар аударайық. Олардың қайсылар саған таныс? Таныс емес ақшаларды атап көрейік. Бұл ақшалар бізге таныс ақшалар. 200 теңге, 500 теңге және 1000 теңге. Бұл ақшаларды танимыз ба? Дұрыс айтасыңдар. 2000 теңге, 5000 теңге және 10000 теңге. Балалар, экранда көрсетілген 2000 теңгелік және 5000 теңгелік ақшаларды қалай ұсақтағанына назар аударайық. Осы ақшаларды тағы да қалай ұсақтауға болады? Ойланып көрейік. Балалар, әртүрлі ұсақ ақшаларды пайдаланып ұсақтауға болады екен. Келесі тапсырма бойынша көрсетілген соманы әртүрлі тәсілмен қалай жинақтауға болады? Сендер тапсырманы қима қағаздың көмегімен орындайсыңдар. Бізге берілген ақшалар 9000 теңге, 6000 теңге, 3000 теңге, 1000 теңге, 700 теңге. 9000 теңгені жинау үшін 1 5000-дық және 2 2000-дық алдым. 6000 теңгені жинау үшін 2000-дықтан екеуін, 1000-дықтан екеуін алдым. Әрі қарай Б, В, Г нұсқаларында ақшаны жинақтай қойыңдар. Балалар, келесі тапсырмада мазмұнды есеп шығарамыз. Есептің сұрағына жауап беру үшін саған мәліметтердің қайсы қажет болғанын анықтап, оны шығарайық. Есіл өзенінде теплоходпен серуендеуге 9 турист келді. Олар ересек адамдарға арналған 1000 теңгелік 3 билет және балаларға арналған 500 теңгелік 6 билет сатып алды. Олар билетке барлығы неше теңге төледі? Осы есептің құрылған шарты бойынша шешуіндегі 1000 теңгені билеттің санына көбейтеміз және балаларға арналған билеттің құнын 6 билетке көбейтеміз. Көбейтінділерді қосамыз. Мәні 6000 теңгеге тең. Екі көбейтінді бір-біріне қосу себебіміз бізде сұрағы барлығы қанша деген сұрақ болды. Сондықтан да біздер есепті осы бағытта шығардық. Билетте барлығы 6000 теңге төленді. Балалар, бүгінгі сабақтың негізгі тақырыбы өзендер болғандықтан осы тапсырмада берілген өзендердің ұзындығын табамыз. Сендер білесіңдер ме, Қазақстанның аумағында ірілі ұсақты 85000 өзен бар екен. Амалдардың орындалу ретін анықтап, өрнектерді есептейміз. Шыққан нәтижелерді кему ретімен жазамыз. Сонда Қазақстандағы бірнеше өзендердің ұзындығы бойынша ретін анықтаймыз. Балалар, өрнектердің мәнін тексерейік. Ең ұзын өзен Нұра өзені 978 километр екен. Одан кейін Торғай өзені 825 километр. Одан кейін Ойыл өзені 800 километр. Келесі Жем 712 километр. Келесі өзен Ырғыз 593 километр. Одан кейін Сағыз өзені 511 километр. Ал ең кіші өзеніміз Шідерті өзені 502 километр екен. Балалар, ойлана отырып, келесі есепке жауап беріп көрейік.
Үш саяхатшы Айдос, Марат және Олжас қайықпен өзеннің бір жағасына қарсы жағаға өтпек болды. Қайық 100 килограммнан артық салмақты көтере алмайды. Айдос өзінің салмағы 54 килограмм, ал досы Олжастың салмағы 46 килограмм екенін біледі. Бірақ Мараттың салмағы шамамен 70 килограмм еді. Олар өзеннен өту үшін қандай әрекет жасайды? Өзеннің қарсы жағасына алдымен Айдос пен Олжас өтеді. Себебі екеуінің салмағын қайық көтереді. Олжас Айдосты жағаға қалдырып, өзі Маратқа қайта барады. Маратқа қайықты беріп, өзі қалып қояды. Өйткені екеуінің салмағы қайық көтермейді. Марат қайықпен қарсы жағаға жетіп алады. Жағада қалған Айдосты қайықты беріп, өзі қалады. Айдос қайықпен Олжасқа қайта барады. Сөйтіп екеуі қайыққа мініп қарсы жағаға жетеді. Өйткені Айдос пен Олжастың салмағы 100 килограммға тең. Осылайша үш саяхатшы өзеннен өтеді екен. Ал балалар, бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сабаққа қатысқандарыңыз үшін көп-көп рахмет. Қош сау болыңыздар.